Заман дамып жатқанымен, мынаны аңғар: мейірімнен жұрдай боп жүр адамдар. Ең үлкен сауаптың алады екен бірінші боп кешірім сұрағандар. Бірақ бүгін көп адам мұны ұқпайды, өзіне еш кінәні жуытпайды. Сен ұмытып кеткенмен, ешқашан да өкпелеген адамың ұмытпайды. Көңіліне қойсақ та жара салып, менен оның төмен ғой бағасы анық деген оймен кешірім сұрамаймыз, тұрам ба деп алдында аласарып. Айналдық па тас жүрек сорлыға біз? Мейірімсіз боп кеттік, сол күнәміз. Кешірші деп келсегер бір бейшара, аяғыма жығыл деп қор қыламыз. Ар ұяттың есігін күзеткендер, бір біріңе жүректі мұз етпеңдер. Жақсы адам ол қатесіз адам емес, өз қатесін түсініп түзеткендер. Ерегіспен шығатын ес үнемі, кекшіл адам сауаптан кешігеді. Кешіріңдер, адамдар, бір біріңді. Кешіргенді Алла да кешіреді. Көктен биік болғанда көкірегім, өкінемін көп сөйлеп.